Елбасы жолдауында айтылған жұмыспен қамту 2020 бағдарламасының іске асырылуын қадағалау үшін Нұр Отан партиясының партиялық бақылау комитетінің жанынан мемлекеттік қаражаттың пайдаланылуын бақылау жөніндегі комиссияның сараптама тобы құрылды. Топ жұмысына мәжіліс депутаты Гүлмира Исимбаева басшылық жасайды. Бұл жөнінде бүгін өткен арнайы брифингте мәлім болды. Журналистермен болған кездесуде еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Гүлшара Әбдіқалықова бағдарламаның негізгі бағыттарына тоқталып, оның іске асырылу механизмдерін атап өтті. Биыл басталып отырған пилоттық жобаға бюджеттен 40 миллиард теңге бөлініп отыр. Бағдарламаға қатысам деуші әрбір азаматпен жеке келісім шарт жасалып, оның оқуы мен жол шығындары мемлекет қазынасынан қаржыландырылады. Қолға алынып отырған жаңа жоба бойынша ауыл тұрғындарына 3 миллион теңгеден шағын несие беру көзделген. Индустриалдық инновациялық бағдарлама бойынша жақын уақытта бізге 100 мыңнан астам жоғары квалификациялы, жоғары сапалы мамандар қажет. Оны шетелден әкелгеннен гөрі әрине ішкі ресурстарды табуымыз қажет. Сондықтан осындай президент бізге тапсырма беріп отыр.